Атырау облысындағы прокурорлар биылғы жылдың 6 айында 12 мыңнан астам заң бұзушылық анықтаған. Нәтижесінде құқық бұзған 1,5 мыңға жуық адам заң алдында жауап берді. Прокурордың пәрменінің арқасында 20 мыңға тарта тұрғынның құқығы қорғалған, оның төрттен бірі кәмелетке толмағандар. Еңбек ақысын ала алмай жүрген жандардың да мүддесі қорғалып, жұмыс берушілерден жалпы көлемі 92 миллион теңге өндірілді. Сондай-ақ осы орган қызметкерлерінің көмегімен 500 миллиард теңгеге бағаланған 34 жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылған. Алдағы уақытта да облыстық прокуратура органдарының қызметі қызметінің басым бағыттарының бірі болып, бұл азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау, мемлекет мүддесін қорғау, еңбек саласында жұмысшылардың құқықтарын және де жас кәмелетке толмағандардың экологиялық заңнамалар талаптарының сақталуына бағытталатын болады.